Өңірде 5 күннің ішінде жүргізуші куәлігінен айрылған, алайда соған қарамастан көлік тізгіндеген 46 жүргізуші анықталды. Заң бұзушылық фактілері лишонник жедел алдын алу іс-шарасы барысында тіркелді. Сорақсы сол қолға түскендердің басым бөлігі масан күйде болған. Естеріңізге сала кетейік, бұрын мұндай іс-әрекетке барған жандар 3 жылға автокөлік тізгіндеу құқығынан шектелетін. Биылдан бастап өзгеріс орын алды. Қазір алкогольдік ішімдік ішіп, рөлге отырған адамдар 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылады.